Бүгінде дәріханалар фармацевтикалық мекеме емес, шағын маркетке ұқсап кеткен. Не керектің бәрі бар. Алайда дәріхана қызметкерлері сатып алынған затты кері қайтарып алудан немесе айырбастаудан бас тартады. Ал заңгерлер не дейді? Негізі тұтынушылар құқығын қорғау заңында 30-шы бапта дәрі-дәрмендер қайтарылмайды деген. Сол себептен заңда емес, оның аты НПА дейді, нормативно-правовой акт дейді. Денсаулық сақтау министрдің бұйрығы бар. 516-шы приказда сол бұйрықты көрсеңіздер, он позициясы бар. Сол дәрі-дәрмеге жатпайды, оларды қайтарып беруге болады. Оның ішінде помада бар, оның ішінде сулар бар, оның ішінде тағы да бір витаминдер бар. Соның бәрін қайтарып беруге болады. Денсаулық сақтау министрінің 2015 жылғы 25 маусымдағы бұйрығымен бекітілген дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарға жатпайтын дәріханалық тауарлардың тізімі мынадай. Науқастарды күтуге арналған заттар, санитариялық гигиеналық мақсаттағы заттар, ауыз қуысының күтіміне арналған заттар, косметикалық құралдар, оптика заттары, минералды емдік асханалық ішетін су, балаларды, оның ішінде жаңа туған балаларды күту құралдары мен заттары. Демек, сатып алынған тауарыңыз осы тізімге кірсе, дәріхана қайтарып беруге немесе айырбастауға міндетті. Тек тауардың тұтыну сапасы мен тауарлық түрі сақталуы тиіс. Қазір елімізде 8000-ға жуық дәрі атауы тіркелген. Соңғы өзгерістерге сәйкес дәрінің бағасы барлық өңірде бірдей шекте болуы тиіс. Медикаменттерге бекітілген шекті бағалар дәрі-кизет қосымшасында көрсетілген. Мына дәрілік заттардың ақпаратына қосымша бұл жерде жаңалықтар бойынша толығымен осы қазіргі дәрілік заттарға қатысты толығымен қандай жаңалықтар болып жатқанын туралы көруге болады және мына жаңадан бір функциялар қосылып жатыр. Бұл шағым беру. Кез келген азамат мысалы дәріханаларда егер сол шекті бағадан сатылатын жағдайда бұл жерде осы мобильдік қосымша арқылы шағым беруге болады. Бұл шағым бірден біздің аумақтық уәкілетті органға бірден соларға жіберіліп отырады. Сонымен уәкілетті орган сіздермен қосымша байланыс арқылы жазбаша түрде арыздарын алып тиісті тексеру жұмыстары жүргізіледі. Мына қазіргі уақытта әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде 426 бабында қарастырылған, яғни мына шекті бағадан асып сатылатын жағдайда мына тиісті әкімшілік жауап көзделіп отыр. Осы қосымшаның көмегімен дәрінің қаптамасындағы тіркеу нөмірін сканерлеу арқылы тауар туралы барлық ақпаратты, тіпті жарамдылық мерзімінде білуге болады. Тұтынушылар құқығын қорғау туралы заңда көрсетілгендей, сатушы тауар сатарда тұтынушының оны жарамдылық мерзімі өткенше пайдаланып үлгеруінде ескеруі тиіс. Егер дәрілік зат алатын болсаңыз, егер ашылып, упаковкасы ашылатын жағдайда, сонымен қатар оның толығымен температуралық жағдайы сақталмайтын жағдайда, ол өзінің несін қасиетін жалпы кері әсерін беруі. Сондықтан кез келген затты толығымен оны қолдану тәсілін оқып, жалпы мына өзінің егер рецептпен берілетін жағдайда, мына өзінің дәрігерімен толығымен ақылдасып, сот бақылау пайдалану керек. Статистикаға сүйенсек, 2019 жылы отандастарымыздың 60%-ға жуығы сапасыз тауар және сапасыз қызмет ала отырып, өз құқығын қорғауға тырыспаған. Бұған жай ғана салғырттық деп қарамауға жет. Құқықтық мемлекетте өмір сүретіндіктен заң сатып алушының жағында екенін ескере жүріңіз.